Білімнің кәусәр бұлағын жүресін құйып санама. Біз үшін сенсің мұғалім, ұстаз да, ғалым да, дана да. Сәлем, сәлем, достар! Қалдарың қалай? Көңілдерің жақсы ма? Менің көңілгейім тамаша. Ия, достар, кеше ғана ұстаздар мерекесін қалай атап өттіңдер? Ұстаздарыңды бір қуанта тастаған шығарсыңдар, ия? Бүгін бізге де хабарласып, тілектерінді айтып, ән салып, тақпақтарында оқ берсеңдер болады. Достар, бүгінде ұстаздар мерекесін тойлай өтек жарай ма? Бізге хабарласындар, біздің байланыс телефонымыз 95-55-88, 95-55-99, Астана қаласының коды 71-72. Достар, сендердің қоңыраларыңды күтемін, ал ойнымызды бастайық. Бізге келген қатысушымыз бар екен, шақырайын, өзімен танысайық. Келе ғой! Сәлем! Ортаға тұра ғой. Есімің кім? Адина. Адина, жасың нешеде? 9-да. Көңілгейін қалай, Адина? Жақсы. Бәрекелді. Адина, кеше ғана ұстаздар мерекесі болды, е? Иә. Сен ұстаздарыңды қалай құттықтадыңдар, қалай атап өттіңдер, соны айтып берсең. Иә, не істедіңдер? Маған қызық болып тұр, Адина, айтып берші. Мектепте құттықтаған шығарсыңдар, е? Ұстаздарыңды гүл беріп, е? Ұстаздарыңа тілек айтып, тақпақтарыңды оқып, е? Солай ма, Адина? Иә. Бәрекелді. Ал енді бүгін бізге қандай өнер дайындап келдің? Тақпақ. Тақпақ. Жарайды, айтып берейік, ой, тыңдайық. Елордамыз Астана, Қазақстанның жүрегі, ару қала, жас қала, еліміздің төрегі. Зәулім үйлер қаншама, сағат сайын өсуде. Барлық адам тансана, Бәйтерек пен Есілге. Бәрекелі, жарайсың, Адина. Бізге біздің сұлу қаламыз елордамызға арнап, Адина керемет тақпақ оқып берді. Жарайсың. Ал енді ойынымызды бастаймыз, Адина, е? Ойын шартын білеміз ғой. Сонымен қай санықты таңдаймыз? Маған айта ғой, мен ашып тапсырманы аламын, е? Ақ санықты. Жарайды. Ақ санықты ашайық. Сонымен кеттік. Ал, Адина, сен жайғасысың болады, отыра ғой. Қане, қазір ойнымызда бастаймыз, мұқият боламыз. Сонымен, мен саған қазір бірінші тапсырманы оқиымын. Ол бізде мақал мәтелді жалғастыру. Сонымен, Адина, мұқият боламыз. Кеттік, ананың ойы балада, әрғарай қалай болады, жалғастырамыз. Достар, мақалдың жалғасы қандай болады екен, сендерді ойланып отырыңдар. Ананың ойы балада. Сонымен, ананың ойы балада. Адина, уақыт кетіп жатыр. Тезірек ойланайық. Ананың ойы балада. Ал баланың ойы қайда? Ойында. Баланың ойы далада дейді. Жарайды, мен саған сәсел көмектестім. Енді көмектеспеймін. Енді келесі тапсырма жұмбақ. Келесі тапсырмада өзің табуың керек, е? Кеттік, сонымен жұмбақ. Бұл не деген көп киім? 70 қабат көп киім. Жаңбыр одан өтпейді, қабат-қабат тоны бар, түймелеуге жетпейді. Қызық жұмбақ, сонымен бұл жұмбақтың жауабы қандай болды екен? Уақыт кетіп жатыр. Адина, ойланамыз? Адина? Адина, кеттік. Бұл не деген көп киім? 70 қабат көп киім. Жаңбыр одан өтпейді, қабат-қабат тоны бар, түймелеуге жетпейді. Қызық, 70 қабат көп киім дейді, я, достар? Сонымен, Адина, сенің жауабың бар ма? Адина, кеттік, үшкенін санаймын. Бір, екі, үш. Адинада жауап жоқ сияқты. Ол бізде орам жапырақ болатын. Адина, келе ғой мен жаныма, кел. Адина, көңілің жақсы дедің, неге ат салыспай, ойын ойнамай отырмыз? Әлде саған біздің жұмбақтар қиын болды ма? Қиын. Қиын болды ма? Жарайды, сен келесі жолы тағы да дайындалып, е? Жұмбақтан да дайындалып кел, көп жұмбақтар жаттап кел, мақал мәтелдер жаттап кел, жарай ма? Сол кезде біздің жеңімпаз атанасың, е? Көңіліңді түсірме, бізге келгенің үшін рахмет. Сау бол, ағай. Сау бол. Ал, достар, біз ойымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің байланыс телефонымыз 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72.
Достар, ойымызды жалғастырамыз, бізге хабарласыңдар. Ал, достар, мен сендерге Қазақстандағы ең алғашқы мектеп жайлы айтып берейін. Көрнекті ағартушы, қоғам қайраткері, педагог Ыбырай Алтынсарин атамыз қазақ балаларына ең алғашқы мектеп ашуды армандап, бұл жолда өте көп еңбек еткен екен. Бұл кісінің өтінішін облыстық басқарма 1860 жылы қабылдап, осы арманға жетуге үлкен жол ашады. Сөйтіп, 1864 жылы Торғай қаласында қазақ балаларына арналған ең алғашқы мектеп ашылады екен. Иә, достар. Ал оны қазақ даласында оны қарашаңырақ, алғашқы қарлығаш деп атайды екен. Ыбырай Алтынсариннің «Кел балалар оқылық» атты өлеңі дәл осы жылы жазылған екен. Ол өзінің досы Илин Ильминскийдің хаттамасында жазылған, және де осы күнге дейін мұрағатта сақталған екен, достар. Ал ойымызды әрмен қарай жалғастырайық. Бізге хабарласқан досымыз бар екен, қабылдайық. Алло, сәлем. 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 Есімің кім, досым? Дінмұхаммед. Дінмұхаммед. Жасың нешеде? 11-де. Бәрекелді. Демек, нешінші сыныпта оқисың? 5-де. 5-ші? Иә. Бәрекелді. Дінмұхаммед, ал сендер ұстаздар күнін қалай атап өттіңдер? Ұстаздарыңа қандай тілек айттыңдар? Сыйлық сыйладыңдар ма? Не істедіңдер? Тілек айтып. Жақсы. Өлең айттық. Өлең айттық. Бәрекелді. Дәл қазір сен онда бізге әніңді айтып берші. Ұстазың қазір бізді тыңдап отырған шығар, ә? Қуанып қалсын, ә? Тәне айта ғой, тыңдаймыз. Тұлғаңды арманыма ұқсатқанмын, үлгімді көңіліме қысқартқанмын. Есімде әліппені жаттап қызып, ең алғаш қолға қалап ұқсатқаның. Ұстазым менің, ұстазым, өзіңнен өткен құстазым. Қалдырған үзің мәңгілік, жадымда тұрар жаңғырып. Ұстазым менің, ұстазым. Жарайсың, бізге тамаша ән орындап бердің. Ұстазын көріп, ай, қандай керемет ән деп бір қуанып қалған шығар, е? Алдын Мұхаммед, енді ойынымызды бастайық. Сонымен қай сандықты таңдаймыз? Ақ сандық әлде көк сандық? Көк сандық. Көк сандық. Бәрекелді, кеттік. Көк сандықты ашамыз, тапсырманы аламыз. Сонымен тапсырманы алдым. Алдын Мұхаммед, сонымен дайынбыз ғой, е? Иә. Кеттік. Бастаймыз. Өнер алды. Қызыл тіл. Қызыл тіл. Бәрекелді. Сен бірден тауып алдың, жарайсың. Кеттік, келесі тапсырма жұмбақ. Аспанда алып доп, жарқырайды жарық боп. Ол не бізде? Күн. Күн, жарайсың. Сен өте ақылды екенсің. Бірден тауып алдың. Қоржыныңда екі ұпай бар. Сонымен үшінші жаңылпаштан сүрініп қалма. Қыста құлағым үсіп кетті, үсіп кетті. Асықпай оқимын. Қыста құлағым үсіп кетті, үсіп кетті. Сонымен? Қыста құлағым үсіп кетті, үсіп кетті. Бәрекелді, жарайсың. Дінмұхаммед, мүдірмей оқып бердің. Үш тапсырманы оп-оңай орындап тастадың. Біздің бүгінгі алғашқы жеңімпазымыз атандың. Бәрекелді, Дінмұхаммед, сені құттықтаймыз. Хабарласқаныңа рахмет. Тағы да хабарлас, сау бола ғой. Ал, достар, ойынымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Қазір ғана бізге Дінмұхаммед хабарласып, жеңімпаз атанып үлгерді. Сендер де хабарласыңдар, жарай ма, достар? Сендердің де үміттерің бар. Ал ортаға біз келесі достарымызды шақырайын, танысайық. Келе ғой. Сәлем, достым. Есімің кім? Дамир. Дамир, жасың нешеде? 12-де. 12-де, маған жақын тұра ғой. Дамир, ал сендер ұстаздар күнін қалай атап өттіңдер? Өте жақсы. Өте жақсы. Бәрекелді, ұстаздарыңа бір жақсы көңіл күй сыйлап, ә? Ал қандай тосын сыйладыңдар? Дайындадыңдар? Біз барлығымыз гүл сыйладық. Гүл сыйладық. Бәрекелді. Дамир, маған жақын тұра ғой. Сонымен, ал қандай өнерден әкелдік бүгін бізге? Тақпақ. Тақпақ. Ал айтып бере ғой, тыңдайық.
Мен қазақ. Мен қазақ қазақпын деп мақтанамын. Ұранға алаш деген атталамын. Сүйгенім қазақ өмірі, өзім қазақ. Мен неге қазақтықтан сақтанамын? Ерікті ен даланың құсын шашып, ер жеттім кеншіліктің сүтін ішіп. Алтай, Ертіс, Сырдария, Есіл жайық, арасан қоныс қылдым ірге жайып. Елім, жерім қорғайтын ерім болып, ер жеттім ен даталыққа байып. Ер түрік ұрпағымен даңғы кеткен, бір кезде Европаңды тітіреткен, кіргені есік, шыққаны тесік болып, күн батыс күн шығысқа әмір жеткен. Мен қазақ қазақпын деп мақтанамын, ұранға алаш деген атталамын. Сүйгенім қазақ өмірі, өзім қазақ. Мен неге қазақтықтан сақтанамын? Бәрекелді, жарайсың, Гамер. Сен нағыз патриот екенсің. Өлеңді де сондай жігерменен бізге оқып бердің. Бәрекелді. Маған жақын тұр, Гамер. Менен қорықпа, жарай ма? Жарай. Кеттік, сонымен ойымызды бастаймыз ғой. Иә. Иә, сонымен қай сандықты таңдаймыз? Көк. Көк сандық, кеттік. Көк сандықты таңдаймыз. Ашамыз көк сандықты. Тапсырманы аламыз. Сонымен тапсырманы алдым. Гамер, сен дайынсың ғой? Иә. Орындыққа жайғассаң болады. Сонымен бастаймыз. Кеттік, мақал мәтел бізде бірінші тапсырма. Мақал мәтелді жалғастыруымыз керек, е, Гамер. Мұқият боламыз. Қарға баласын аппағым дейді. Аппағым дейді, сосын? Қарға баласын аппағым дейді. Қарға баласын аппағым дейді. Кірпі? Кірпі баласын. Қалай дейді? Кірпі баласын жұмсағым дейді. Жұмсағым дейді. Мен саған көмектестім, е? Жарайды, енді келесі тапсырма жұмбақ болады. Өзің тауып көр. Келістік қой, кеттік. Үстіне тігіп көк шатыр, астында қызыл дәу жатыр. Үстінде? Үстінде тігіп көк шатыр, астында қызыл дәу жатыр. Достар, ол не болу мүмкін? Қалай ойлайсыңдар? Өте қызық жұмбақ, е? Сонымен уақыт кетіп жатыр, Дамир ойланамыз. Үстіне тігіп көк шатыр, астында қызыл дәу жатыр. Мен үшке дейін санаймын. Бір, екі, үш. Сонымен, Дамир, сенің жауабың? Таппадым. Ол бізде қызылша болатын. Жарайды, Дамир, көңілгіңе түсірме. Мен жаныма келе ғой. Бірінші тапсырмадан өттік, екінші тапсырма жұмбақта. Жұмбақтың жауабын табамай қалдық, е? Маған жақын тұра ғой, Дамир. Жарайды, көңілгіңе түсірме. Ал енді сен маған жұмбақ жасырып көрші. Қандай жұмбақ білеміз? Мен сенің жұмбағыңды тауып көрейін. Сонымен айта ғой, қандай жұмбақ жасырасың маған? Жұмбақ білесің бе? Жұмбақ? Иә. Білем. Айта ғой. Мен тауып көрейінші. Сен жасыр. Иә. Жарайды, Дамердің есіне түспей тұрған сияқты, е? Келесі келген кезде сен мен түрде бір жұмбақ, мақал мәтелдер жаттап кел, е? Жарайды. Рахмет, мен сені сұрайым келесіде, е? Сау бол, рахмет. Сау бол. Ал, достар, бізге хабарласындар, біздің байланыс телефонымыз 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Достар, ойынымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Е, бізге хабарласқан досымыз бар екен, қабылдайық. Алло, сәлем. Алло, сәлем. Сәлем. Есімің кім? Аяулым. Жасың нешеде? 8-де. Қай қалада хабарласып тұрмыз? Көкшетау қаласында. Аяулым, саған тапсырмаларды айтпас бұрын өзінен сұрайыншы. Ал сен қандай мақал мәтел білесің? Бізге айтып берші. Сонымен? Достарымыз сені тыңдап, жаттап алсын, е? Айта ғой. Қандай? Өлең, жаттау білемін. Өлең, жаттауды білесің ба? Жарайды. Айтып бере ғой. Жаттау. Мұғалім біздің анамыз, оқып білім аламыз, тәрбие мен біліммен толық сөзді санамыз. Бәрекелді. Аям, ол бізде тақпақ болатын, е? Тақ-пақ деп айтамыз, е? Аяулым, жарай ма? Да. Ал, енді ұстаздар жайлы керемет тақпақ оқып берді. Енді ойымызды бастайық. Қай сандықты таңдаймыз? Ақ сандықты. Ақ сандықты. Кеттік, ақ сандықты ашайын. Тапсырманы алайын. Сонымен бізде бірінші тапсырма, әрине ол
мақал мәтелді жалғастыру керек, е? Кеттік, мұқият боламыз. Ғылым теңіз. Сонымен ғылым теңіз. Аяулым, жалғастырамыз. Аяулым. Аяулым, сен теледидардың дауысын азайтып, бізбен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Сол кезде жақсы бір-бірімізді еститін боламыз, е? Аяулым, білім теңіз. Аха, білім теңіз. Мектеп. Өнер білім. Білім қайық болады бізде, дұрысы. Ғылым теңіз, мектеп, кеме. Аяулым. Өкінші қарай, сен бұл мақал мәтелді дұрыс таба алмадың. Басқа мақал мәтелмен шатастыр алған шығарсың, е? Өнер алды қызыл тіл деген мақалда бар. Мүмкін сен соны айтқың келген шығар, е? Аяулым, жарайды. Келесі жолы бізге тағы хабарлас, бірақ ол кезде шатаспай, мақал мәтелді дұрыстап айтып бересің, е? Әзірге сау бол. Көп мақал мәтелдер жаттай ғой, жарай ма? Сау бола ғой. Достар, достар, хабарласыңдар. Ойынымыз өте қызықты өтуде. Біздің байланыс телефонымыз 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Ал біз ойымыз арғаны жалғастырамыз. Бізге келген қонаққа келген досымыз бар. Танысайық, ортаға шақырайын. Келе ғой. Сәлем. Ортаға тұра ғой. Есімің кім? Назым. Назым, жасың нешеде? Онда. Онда. Назым маған жақынырақ тұра ғой. Назым, демек сенің жасың онда болса, сен көп мақал мәтел, жұмбақ жаттаған шығарсың, е? Иә. Бәрекелді, ендеше бізге жеңімпаз атануға мүмкіндігің бар, е? Бәрекелді, бізге қандай өнерден алып келдің? Мен тақпақ жаттап келдім. Тақпақ жаттап келдім, жарайды, тыңдайық, айта ғой. Күз, сұр болып түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тойған ма, тоңған ма, жыл қойнап бие қашқан тай жарысқан. Жасыл шөп бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Күзеу тозған оты жоқ елдің маны, тұман бола жел соқса шан тозаны. От жақпаған үйінің сұры қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрысынды. Бәрекелді, жарайсың Назым. Ал енді осындай керемет көңілмен ойымызды бастайық. Қай сандықты таңдаймыз? Көк сандық. Көк сандық, бәрекелді. Тапсырманы алайын. Сен отыра ғой, жайғассаң болады. Сонымен бізде бірінші мақал мәтелді жалғастыру керек. Кеттік. Ақыл тозбайтын тон. Ақыл тозбайтын тон. Өте оңай мақал, иә? Ақыл тозбайтын тон. Бұны көп достарымыз біледі, е? Сонымен, ақыл тозбайтын тон, білім... Білім тозбайтын... Кенде, е? Бәрекелі, сен білесің, қобалжыма, жарай ма? Кеттік, мен көмектестім, енді жұмбақты өзіміз тауып көреміз, е? Кеттік, айбат шеккен алыстан аң патшасы... Арыстан. Арыстан, бәрекелді, дұрыс таптың, енді жаңылпаш, кеттік. Жоғалды бес шыбын, жоғалы еш сыбыс, жоғалы еш сыбыс, жоғалды бес шыбын. Тағы бір рет оқимын. Жоғалды бес шыбын, жоғалы еш сыбыс, жоғалы еш сыбыс, жоғалды бес шыбыс. Жоғалды бес... Шыбын. Жоғалды бес шыбын, жоғалды бес шыбыс. Жоқ әлі еш сыбыс. Жоғалы еш сыбыс. Жоғалды... Еш сыбыс тағы да? Жоғалды еш сыбыс. Жоғалды? Жоғалды... Бес? Бес... Шыбыс. Тағы да бір рет оқып шығамыз ба? Кеттік. Жоғалды бес шыбыс, жоғалы еш сыбыс. Жоғалы еш сыбыс, жоғалды бес шыбыс. Сонымен? Жоғалды бес шыбыс... Жоғалы еш сыбыс, жоғалды... Бес шыбыс, жоғалды... Жоға да еш шыбыш, жақсы, жарайды. Бұл күлдері жаңылпаш екен, е? Бірақ сен жақсы айтып бердің бізге. Келе ғой мен жаныма, келе ғой. Жарайсың, Назым. Бәрекелді, ойнымыз керемет өтті. Сен бүгінгі біздің жеңіп базымыз атандың. Бәрекелді, сені құттықтаймыз. Рахмет, көп-көп.
Бізге қатысқан үшін рахмет. Сау бола ғой. Сау бол. Сау бол. Келіп тұр бізге. Ал достар, бізге берген уақыт осымен аяқталды. Біздің жеңімпаздарымыз Назым Дінмұхамед келіп сыйлықтарын алып кетсеңдер болады. Біздің мекенжайымыз Қонаев көшесі 4, Астана қаласы Қазмедиа орталығы Балапан арнасы. Достар, сендермен ертеңге ден қоштасамын. Әзірге сау болыңдар.